Бүгін ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамы. 2009 жылдың 22 наурызында Молдабек Жамболатовтың «Наурызнама» атты кітабы жарық көрді. Кітапты жазу үстінде ол ежелгі ирандық авеста ескерткішінде. Фольклорлық аңыздар мен түркі тілдеріндегі энциклопедияларда Наурыз туралы айтылған нақты мәліметтерді тапқан. Бүгін халықаралық такси жүргізушілерінің күні. 1907 жылы 22 наурызда Лондон көшелерінде арнайы есептеуш құралдармен жабдықталған автокөліктер жүре бастады. Осыдан 25 жыл бұрын Алматыда «Ана тілі» апталық газетінің алғашқы саны жарық көрді. Мың 841 жылдың 22 наурызында АқШ-та крахмал өндіру патенттелген. Осыдан 120 жыл бұрын Парижде тарихта тұңғыш рет кинофильм көпшілікке көрсетілді. Бұл жұмысшылардың Люмьер зауытынан шығу атты қысқа туынды еді.